Қытай қазақтар туралы да әңгіме болсын. Бүгін енді ақпанның 21-і, соңғы түскен 500 теңге, бүкіл ақша 134 мың. Енді дұрыс қой, енді айту, бұл көп бұлында салыватқандарының көбі осы өзіміздегі жергілікті халықтарына. Қанша дегенмен біз енді өзіміздің кіндігімізден ажырамағанымыз, мына садақа, тасаттық, асар дегенге біз ұғымымыз бар. Мына Қытай қазақтарында мынандай әңгіме болып жатыр. Кеше өткенде хабарласып болдым. Бізге дейді, мына Баянбай деген үлкен кісі келді ғой, осындай жақсы. Соны айтады, анау YouTube-тегі нені алып тастаңдар. Бізге Ахиматтан келді. Бізге ана мешіттен ескертті. Сендер неге ондай жасап жатсыңдар? Мынандай алып тастаңдар. Мына жерге неге барасыңдар? Неге барасыңдар деп ұрысып, бізді сотқа береміз деп айтты дейді. Сосын мен айттым, олай болатын болса, менің аты жөнім барлығы жазылып тұр. Анау бас прокурор кім кәрі? Жақып болды, соты Жақыпқа, сосын Қожамжарып, соларға жазыңдар. Сосын бастауыш біз ғой түсіріп отқан. Сосын жазсын, сосын шында олар, болса да ата жолын соттады ғой, неге соттамайды қазір? Кезінде соттады ғой бізді енді, әл сот шешімі соғалтымен тұр. Оны жоған жоқ, енді сөйтіп отырып, неге бізге осында әңгіме айтқызып қойып отыр да? Неге бізге осында халыққа осында бәрі біз қызмет тоқтатқан жоқпыз ғой? Қамшылап атырмыз, халықты бәрі осында жетілеп атырмыз, енді шақырып соттау керек қой. Жаңағы енді Қытайды осының қазақтар неге сендер қорғырып құтқарғадың деп соттау керек. Оның артында не тұр? Бұның артында Құдайдың лағын еттір. Осылай мінекей Алла тағала тексеріп жатыр. Осы қазір сол ел билеушілер қазір осы өзінің сотымен де осының емес осының бастарына, өзінің отбасына осыны Алла тағала қайтып айналдырып келеді. Кеше біздің Құранымыз лақтырып, бетімізге түкіріп, сендер шерк серік қостың дегендер, ертең солар зерлеп отырып кешірім сұратады мінекей аруақтан. Мінекей аруақтарынан әрқайсысы кешірім сұратады. Міндетті өзі тағдырсыз сен Құдайға жақындай алмайсың. Ал енді тағдырың кім? Тағдырың сенің әруақ қой. Ал тұр. Сен екі ортада, Құдай мен екі ортада қаншама жеті атаның тағдыры тұр. Сен сол тағдырыңды, әруақтарыңды меңгермей, сен қалай мен Құдайға бірден төтесіне өтіп кетемін деген жоқ. Көпірің сол тағдыр мінекей. Көпірің сенің жеті атаңмен байланысты. Сол жеті атаңның басын соны оны неде тұр енді? Оны Құранда тұр, 11 санменен. Сендер әркім өз қауының түзетпенше, Алла сендерді түзетуші емес деп. Ал енді ол Құран кім өзгертеді? Ешқандай масқапшы да, ешқандай оны өзгерте алмайды. Құранда тұр. Өз қауымың. Мына жерде түсірдік қой. Тағдырың ғой енді қауым деген. Жаңағы негізі жаңағы отпен аластады ғой. Олар жаңағы отқа табыну деген шығар, серік қосу деген шығар, соны жаңағы өздерін көре алмай отыр да. Бұл енді шайтандық қой. Осының бәрі тұрған нақты шайтандық. Ертең қазір осындай бір осыны ешкім түсінбей отыр, солай ертең оны жас балаға дейін күлетін болады осымызға мінекей. Сол сөзді айтқандар ертең жұрттың бетіне қарай алмайтын болады. Бұның бәрі енді отпен аластауының бәрі тұрған дейтін болса, мынау неден от жанады ғой мына Иерусалимде. Соны қаншама халық ғой ғой, енді Құранда тұр ғой, ей Мұхаммед пайғамбар, сен мына Тәуратты, Забурды, Інжілді пайғамбарларға түскендерді білмесең түк емессіңдер деп айтты. Түк емессіңдер деп. Енді Тәуратта тұр ғой, Алланың хикметі ғой, ешқандай адамды күйдірмейтін отқа сонымен аласталады. Бүкіл христиандар шырақпенен аластанып отыр ғой. Енді сонымен қазіргі осы кезде сол шырақпенен шипа беріп қаншама адамдар сауығып жатыр. Сонда бұларға не керек? Сонда ана адамдарға да соны өлгені керек пе? Сонда қара не деген масқара сонда? Сол егер де сенің отың болмаса, отты Алла тағала соны тоқтатып қойса, сен қалай боласың? Енді сіз мына жерде айттыңыз ғой, жеті ата туралы айттыңыз. Әрине оның артық айтылған. Отқа табыныңыз деп айтқан жоқсыз. Жоқ, мына жерде мынандай болып тұр да. Бұлардың ұғымдары табыну дегенді, табыну деген сөзді қара тұрмын. Сонда табыну деген ұқсас болу керек. Сонда біз отқа ұқсауға баратынбыз ба? Бұл жерде көрінбе, мана балдардың сөзін анау айтаны, мешіттегі пәлен айтаны өтірік сөздерді алып, біз сол өтірік сөздерді тағы жандандырып отырмыз. Екеуміз жандандырып отырмыз. Ана қарасай, отқа табыну деген бола ма ол? Біз отқа жалбарынған жоқпыз ғой енді. От бізді құтқар деп жалбарынған жоқпыз ғой. Біз отпен тазардық қой. Құран оқылды ғой ол жерде. Құран оқылғаннан кейін болды ғой. Сен Құран оқылғаннан кейін сен сумен тазар, отпен тазар, боқпен тазар, бәрі ғой енді. Құран оқылды, болды. Жоқ, боқпен де тазарады адам. Ана сен ана неге мүгедек болғандарды малдың боғына қиына отырғызады. Бірақ ол үшін әуелі Құран оқып алады. Алладан шипасын сұрайды. Алла саған шипаны боқтан бере ме, басқадан бере? Бүкіл дүние бәрін бәрі Алланың мүлкі ғой.
Анау Алланыңкі мен басқа деген бола ма? Алланыңкі ғой бәрі. Барлығы нәрсе Алланың мүлкі ғой енді. Сол жарықтан пайда болып отыр. Жарық пен қараңғылықтан Алла Тағала жаратып отыр. Соның бәрі анау боқтың бір удаған сен соны жеп отырсың ғой соны. Боқ болмаса қайдан болады? Ананың бәрін тұрған тыңайтқышқа қолтырған. Боқ қой оны, оның ішінің бәрі соны бірақ соны өзінің әр қайсысының өзінің қажетіне қарай пайдаланса адамға шипа үретмейді. Жақсы аға, енді тағы да біреулер жазып жатыр. Маған түйісіп жатыр. Сақал қоймаған қатын, сақал қой деп жатыр да. Ол туралы да біздер әңгіме көтергенбіз. Ерлан мен демек отырып ақылдастым. Негізі сақал маған жақсы өседі, жақсы үлеседі. Бірақ біздер енді қазір қасыңызда отырып сөйлеп отырған сақал жүріп қойып отырсам тағы да ыңғайсыз болады да. Енді журналист ретінде жүрмін. Сосын бізден ешқандай фанатизм көрінбеу керек деген сияқты Ерлан екеуміз ақылдастық. Негізі сақал туралы айтып кетсек аға. Сақал не білдіреді? Сақал қойған қай уақытта қойған дұрыс деген. Бұны не деген? Шәкәрім атамыз да айтып кетті. Бояушы деген да. Олардың бәрі ана сыртына қарайды да. Дін адамның сыртында болмайды ғой. Дін деген сын. Дұрыс, ана киім кию керек. Киім киіп, киімге сен ана бас киім болмады. Анауыңа сен қандай киім, сен бас киім болып, денең бәрі тәнің жауап болады әуретше. Бұны сақал жүрегін біледі аға. Тұра тұр енді ол. Ал енді ол енді сақалды, сен сақалың, мақалың жоқ, сақалдан не пайда? Жан шыр ғой сақал бар. Қара сақалдарын қойды ол. Я мақал жоқ, я ақыл жоқ. Оны сақалдан не пайда ол? Сақал деген қара ғой. Сақал деген кие ғой. Сен сақалың ғана жас бала сақал қойып алған, оның енді сақалға өзің лайық емес та? Ісі де лайық емес, сөзі де лайық емес, түгі жоқ, бірақ оның енді сол оның діні сақал. Міне сол деген ана шоқыну деген сол мінекей. Міне шоқыну деген. Ол сақалға шоқынып жүр. Ана сақал оны құтқаратындай болып жүр. Сондықтан бұл жерде ақымақтық әңгіме да. Кім қалай болсын, біреуге сақал шықпайды, біреу шықпайды. Ол мәселе емес, адамның негізгі мына орыстар айтады ғой, подъезд обстирает, павым провожает дейді. Адамда міне ол дұрыс киімі дұрыс болу керек бірінші. Киімі дұрыс болу керек. Міне ордаға жабық болу керек, ешкімге сен зияның иісің, сасық иісің. Сосын сенде не болу керек? Адамда ақыл менен ой менен өлшеу керек та міне. Ақыл ой болмағанда сен сақалыңа не пайда бол? Ана кәрі алжып отыр ғой қаншама сақалдылар отыр алжып. Оның ақыл ой жоқ, оның не пайда? Ертең оның бәрі жындар ғой, тозаққа түсетін. Міне сондықтан бұл ана қоғамда қазір нені айтып нені қойып білмейді. Бұл жастар билеген заман болды ғой, яғни қатын билеген заман. Қатын билеген заман қазір. Жас пенен әйел мастыққа тән деген. Солар билеп отыр. Солар билеп отыр, солардың ақылымен жүреміз. Соларға ұнауға тұрсамыз. Олар бізге кәдік отырып жап жас қыз мына Құраннан ақыл айтады. Мінекей осындай заманға келдік.